сендер ертегі жақсы көресіңдер ма? Мен сендерге бір көшті ертегі айтып берем, тыңдаңдар, я? Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде, айналайын дейтін үлкен шахарда, ай десе аузы, күн десе көзі, бір, мұна мен секілді бір ханшайым өмір сүріпті. Сөйтіп, я, Айша, қыз мезгілі жақындағанда, бір ханзада пайда болыпты. Ханзаданы білесіндер ма қандай екенін? Ол үлкен, күш десе күші бар, сондай білімді, сондай ақылды, отбасылық құндылықтарды дәріптейтін мықты психолог пайда болыпты. Сол, я, ханзада, сол ханзаданы шақырамыз ба біздер бірге? Балалар, сол ханзаданы шақырамыз ба? Ендеше, сендер маған көмектесесіңдер ма? Балалар, сендер маған көмектесесіңдер ма? Тамаша, ендеше біз бірге санаймыз ба? Бір, екі, үш, дұдан! Юху! Сәлем, ханзада, қайырлы күн, қалың қалай! Сәлем, сәлем, сәлем! Сәлем, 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 сәлем. Міне, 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 ханшайым. Сәлем, сәлем. Міне, Ержан Мұрзабаев деген біздің ханзадамыз. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба, саламатсыз ба. Бра, жүре тұрып дедім. Қыс мезгілі жақындаған кезде дедім. Ертегілер еліне психолог мықты, отбасылық құндылықты дәріптейтін Ержан Мұрза дедім. Ханзада, қалайсыз? Қош көрдік. Жақсымыз. Рахмет. Бүгінгі бағдарламамыз ерекше болайын деп жатыр. Ертегі әлемінде боламыз. Иә. Балалар, балалар, сендер ертегінің жалғасын көресіңдер ма? Иә. Тағы да тамашалайсыңдар ма? Иә. Ендеше теледидар алдына отырып, әрі қарай біздің ертегімізді тамашалаңдар. Жарай ма, Айша? Иә. Жақсы. Ендеше жүріңдер, біз де сендерді теледидардың артына шығарып салам. Жүріңдер. Сау болыңдар. Теледидардан бізді қарап отырыңдар. Ертегі әрі қарай қызық болады. Тамаша. Ал, қайырлы күн, құрметті көрермен, армысыздар, қазақ елі, Хабар арнасының тікелей эфирінде айналайын бағдарламасы. Оның тізгіншісі ертегіде ханшайым Нұрбегүл Сағындық қызы. Я, және сегіз қырлы, бір сырлы. Ханзадамыз Ержан Мұрзабаев Мұрза. Бүгінгі хабарымызды ертегімен бастағанымыз тегін емес. Бала күнімізде сол ертегінің ішіне кіріп кетсек деп армандаушы едік. Солай ма? Естеріңізде бар ма, құрметті көрермен? Жалпы, Ержан Мырза, бала кезіңізде ертегіні көп тыңдайтын бедіңіз? Бала кезінде ертегіні көп тыңдайтын, ертегіні көп оқитынмын. Ертегіге өте қызығатынмын. Сол кездегі бала қиял, шынайы арман бізді осы күнге жеткізді. Армандай білу керек деп ойлаймын. Ол тегін, ал армандар орындалады. Шын мәнісінде армандар тегін. Біз бағдарламамыздың басында әдеттегідей бір сағаттық эфирдің аңдатпасын жасайық. Яғни... Армандарының бәрі рет-ретімен орындалып жатқан Жансая Ибраим. Оның да өз техникасы бар дейді. Ол қандай техника сонда? Астанадағы балалар ауылынан келген құрметті қонақтарымыз Гүлназ бен Анатолийдің қандай арманы бар? Ал астаналық Нұрболат пен Айгүлдің арманы өздерінің емес, ата-аналарының армандарын орындау екен. Қолдан келе ме? Оны бүгінгі шығарылымнан көре жатарсыздар. Иә, құрметті көрермен, экранға жақындай түсіңіздер. Бүгінгі бағдарламамыз өзі дүйсенбі, апта сәттілікке толы болсын дейік. Иә, жаңа жылдың басталуына да азақ күндер қалды. Өз басым балаша қуанып жүрмін, Ержан Мырза. Өйткені жаңа жыл бір армандардың орындалатын жылы секілді, бір алға мақсат қоятын, армандайтын, арманымызды жазатын, алға жоспар қоятын бір жыл жақындап келе жатырған секілді. Иә, сондықтан халықаралық мереке. Неге оны атап өтпеске, неге оны отбасымызбен қарсы алмасқа, солай емес пе? Сондықтан бүгінгі біздің бағдарламамызда ерекше, жалпы осы тақырыпқа байланысты болады, армандар орындалады деп аталады. Ендеше сіз армандай аласыз ба?
арманыңызға қол жеткіздіңіз бе? Сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, біздің астындағы нөмірімізге хабарласыңыз. 77-78-20, Астана қаласының коды 71-72. Ендеше, біздің алғашқы қонағымызды шақырайық. Арнайы жаңа өзеннен келген мейманымыз Жансая Ибраим келіп отыр екен. Келіңіз, Жансая ханым. Саламатсыз ба, Жансая? Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалайсыз? Ақтаулықтаршы, амандасақ қалыңыз қалай? Барын алып келе жатыр. Ой, тамаша. Келе жатқан жаңа жылыңыз құтты болсын, Жансая. Келіңіз, я, төрлетсеңіз болады. Көңіл күйіңіз қалай? Келіңіз, мына жаққа. Я. Сонау жаңа өзеннен келдіңіз. Иә. Қош келдіңіз. Ақтаулық ағайындар қалай? Барлығы керемет. Барлығы эфирді күтіп отыр. Мені көріп отырған барлық жаңа өзендіктерге. Қар бар ма? Ақтауда? О, тамаша, жауын. Қар бар ма? Қар жоқ енді бізде. Бізде қар жоқ. Енді жауатын шығар күтіп жүрмін. Каспий деңізі мен, жел мен қарсы алудастар, иә. Ақтаулықтардың арманы со қар жоса екен шығар со бәрі. Мүмкін. Жансая, сізді армандар армандарға сенет деп шақырдық. Иә, армар орындалу техникасын сіз жақсы білет дейді. Қандай техника? Мен шынды айтсам, Нұрбегүл, Жансая басталмай жатып, жалпы бұл армандар техникасы, армандар жазу мәселесі кішкене скептикалық тұрғыдан қараймын. Неге? Сол үшін өзіме қызық болып отыр, қандай техникамен армандар орындалады екен деген. Шыны керек, қатты оны сеніңкіре бермеймін, бірақ білім келіп отыр, не техника екен. Бала кезіңізде армандадыңыз ба, Ержан мырза? Менің бала кезімдегі ешқандай арманым орындалған жоқ. Неге, Ержан мырза? Нені армандадыңыз, айтыңызшы эфирде? Мысалы, мен кішкентай кезімде юрист болуды армандадым. Прокурор болуды армандадым, бірақ болған жоқ. Қазір прокурор емеспін. Мысалы, мен кішкентай кезімде ешқашан психолог боламын деп армандаған жоқ, бірақ психолог болдым. Сондықтан ондай арман нәрселерге қатты қиямын. Бірақ техникаларды білейік әрине, иә. Жансая, сіз? Мен кішкентай кезімнен бастап айтып кетейін, жалпы өзім кішкентай кезімде алдыма балаларды жинап қойып, сабақ үйреткенді жақсы көретін едім. Жазуды, соларды отырғызып қойып, өзім бірдеңе күнделіктерді жазуды деген сияқты. Міне осы сол кішкентай кезімдегі қалыптасқан нәрсе әлі күнге дейін қалыптасып келе жатыр. Мен жазғанды жақсы көремін. Енді мен сіздерге былай көрсетіп кетейін, иә? Иә. Өзім 2021-ден бастап, жалпы өзім күнделік бастадым. Мына жақта бірінші мынаны көрсететін болсам, жалпы енді мен біреулер шын деп айтып жатыр, біреулер өтірік деп айтып жатыр, иә. Мен мысалы осындай армандар картасын жасадым. Армандар картасы. Армандар картасын жасадым, иә. Армандар картасын жасадым. Бұл енді 2 жыл бұрын жасалған. Кеше осы кезге дейін ашқан жоқпын, жасадым, қойып қойдым. Кеше жақында аштым. Қойып қоймайсыз. Тықып тастайсыз ба? Басында қойып қойдым, одан кейін балдарым алып тастады, сонымен бір жерге тықып қойдым да. Осыңге жақында осы ашып қарасам, шынымен де 80% армандарым орындалған екен. Бұл енді мен басында айта кетсем. Не нәрселер қиялдапсыз ба? Қысқаша айтып кете аласыз? Қысқаша айтып кететін болсам, осы бұйырса Алла қаласа, Ақтау қаласын үй аламын деп армандап қойғанмын. Міне Аллаға шүкір, бұйырса осы 90 айының соңына қарай өзіміздің үйімізді алғалы отырмыз. Тамаша. Одан кейін сау баланы дүниеге әкелемін деп те армандап қойғанмын. Екінші баламды дүниеге алып келдім. Неге сау баланы армандадыңыз? Енді әр ата-ананың несі ғой, арманы ғой бір. Дүниеге бірінші баласы ауырған ба деп ойлап қойған ба? Жоқ, дүниеге бір жақсы бір перзент алып келсем деген сияқты, иә. Одан кейін өзіммен өзімді жаңағы барлық тұрғыда жетілдірсем, өзіме көңіл бөлсем деген сияқты осындай. Соны армандап жүрдіңіз ба? Енді бұл қалай айтсам болады? Өзіме көңіл бөлсем, өзімді жан жақты дамытсам деген сияқты осындай армандарды жазып қойған мен жаңа. Йогаға барсам, шашымды істетсем деген сияқты барлығын осылай сурет бойынша жасап қойдым. Одан кейін ең басты мақсатым Жаңаөзен қаласында 2 этажды балаларды дамыту орталығын аштым. Осы август айында, иә, осы 2022 жылы тамыз айында өзімнің үлкен дамыту орталығымызды аштық. Ол орталықтың суреті бар ма? Иә, мен мына жерде 4 этажды деп жазып қойғанмын енді. 4 этажды деп жазып қойдым. Иә, 2 этажды дамыту орталығын аштым. Енді 4 этаж пен екеуінің шаршы метрі енді тұспа-тұс келіп тұр да, екеуі тұспа-тұс келіп тұр. Нені көріп тұрмын? Римді көріп тұрмын, Парижді көріп тұрмын. Парижді көріп тұрмын. Енді қараңыздар, 80% деп айтып отырмын. Енді почти бұл жерде 80% орындалды. Именно шетел жағы орындалған жоқ. Осы ноябрь айына
Қарашайына біз жоспарлаған болатынбыз. Жолдасым екеміз, жолдасымның жұмыстарында бір шаруалар шығып қалып, денсаулығына байланысты бара алмай қалдық. Одан кейін үлкен бір команда құрсам деп армандағанмын осы кезде. Команда деген енді үлкен ұжым, жұмысыма да 20-дан аса бір адамдарды бір жұмыспен қамтысам деген сияқты бір сондай арман болды. Қазір шүкір командамда 25 адамға жуық. Жасап жатыр, Аллаға шүкір. Одан кейін жаңағы адамдарға орталық ашу бойынша ақыл кеңес берсем, менің алдыма келіп ақыл кеңес сұраса деген сияқты армандар болған менде. Консультант сияқты. Яғни бұл нәрсені, мен бұл армандар картасы деген нәрсені біз бала кезімізде түсінбейтін едік қой, Ержан мырза. Иә, Жансая, мен бала кезімнен ұнайтын суреттерімді алып жабыстыра беретінмін дәптерге. Бұрын бала кезімізде анкета деген толтыратын бедіңіздер мектеп оқығанда. Сол мектеп оқыған кезде мен армандарың кім болады десе, мен айтатын актриса, тележүргізуші. 6-7 жасымнан бастап мен бала кезімнен соны армандайтынмын, Ержан мырза. Аллаға шүкір, 15 жыл телевидение саласында. Ау? Сіз армандарға сенесіз? Толыққанды сенем. Мен мысалы мұғалім боламын деп армандадым. Мұғалім боламын деп, жалпы өзім ағылшын тілі мұғалімін. Менің ойымша бұл мотивациялық құрал, Ержан мырза. Бұл әрине сурет саған ешқандай бір суретті жабыстырғаннан сенің барлық армандарың орындалып кетеді деген дүние емес, құрметті көрермен. Бұл менің ойымша шын мәнісінде бір мотивациялық құрал. Саған бір мотивация беретін дүние. Бұны әрине жазғаннан, суретті жабыстырғаннан орындалып кете қоймайды, әрекет етпесең. Иә, әрекет етпесең. Еңбек етпесең. Менің ойымша армандау, қиялдау бұл бағанағы студияда отырған кішкентай балдарға тән. Қиялдау, армандау болуы мүмкін, болмауы мүмкін, ондай бір қиял болады. Ал ересек адам бір қиялдап, армандап жүргеннен гөрі өзіне нақты мақсат қою керек. Және бір арманға сенгеннен гөрі өз еңбегіне, қабілетіне қарай сену керек. Кейбір кезде біз бір армандарға қатты батқан кезде қадалып қаламыз. Соған қадалып қалғандықтан өмірде пайда болған басқа мүмкіндіктер көре алмай қаламыз. Мысалы, ал кішкене еркіндеу болған кезде және қысқа мерзімді мақсаттар қойған кезде, мақсатқа қол жеткен сайын жан-жағымызға басқа да мүмкіндіктер ашылып жатады. Соны да көре алу керек деп ойлаймын. Ержан мырза, сол үшін мен былай арман, карта сызу ондай нәрселерден қатты не алмаймын. Сәл келіспеймін. Әжем марқұм айтатын, балам арманда. Арманда деп. Алладан сұра, арманда. Керісінше, сонда бізді арманымыз бізді жетелемесек, сонда біз бала кезімізде еш нәрсені армандамасақ, мысалы менің арманым үлкен, мен Алматы қаласында тұрсам екен деп армандайтын, ал мен Оралдың кішкентай шағын ғана ауылында тұратынмын, Оралдан 500 шақырым жерде. Сонда мен арман қуып өспесем, армандамасам, сонда мен қалай мақсат қоймасам, мен оқуға түсер едім. Арман қуып Алматыға келмеуші едім. Арман қуып мен Жүргенов академиясына түспеуші едім. Арман қуып мен тележүргізуші, актриса болмаушы едім. Оның барлығы менің арманымнан туған дүние ғой. Яғни жақсы. Екі түр әртүрлі ой, әртүрлі адамдар бар. Мен ешқайсысында дұрыс бұрыс деп айтамын. Мен Жансаяға сұрағым келеді да. Мысалы, психологиялық тұрғыдан үлкен бір арман қойған кезде, оған қол жете алмаған кезде адам бойында стресс, үмітсіздік пайда болады. Неге болмай атыр, болмады, бәрінде болады, менде не болады. Яғни еңбек етпеген дұрыс. 20% болмай қалды дедіңіз ғой. Сол армандар сізге бір мазасыздық бермейді ма? Шетелге шыға алмады, мысалы бағана шетелге шыға алмады деп асыз. Ол қойған армандаған нәрселер орындалмағанда өзіңіз қалай сезінесіз? Мысалы жаңа қарашайында шығамыз дедік қой, шетелге. Жоқ, онымен шыға алмай қалдық. Іштей болды енді, кішкене бір реніш. Өзім мақсат қойып қойдым ғой жаңағы, шығамын деп та. Кішкене реніш, ниеттеніп қойдым. Жоқ, хайыр дедім да, жақсы. Бүгін орындалмаса, келесі жылы орындалар. Может, Аллах тағала бізге одан да жақсысын беріп тұрған шығар деп өзім шүкіршілік етіп сол орындалар деген сияқты үмітпен келесі жылға мақсат қойдым. Сонда да ішінен бір нәрсе болды деп айтасыз? Іші болды, иә, кішкене болды. Ал мынаны айтыңызшы, жалпы мынандай 2 жыл бұрын осындай карта құру қажеттілік қайдан туындады? Неге ондай бір ой келді? Мен просто былай айтсам, жаңа айттым ғой, жазуды жақсы көремін деп. Жазуды жақсы көремін, суреттер жабыстырамын. Кішкентай кезімнен жақсы көретін ісім болғандықтан мен жаңа жабыстырдым. Өзім енді біреулер оны дұрыс деп жатыр, біреулер оны бұрыс деп жатыр да, енді өзім істедім. Жалпы осындай техниканы өмірде қандай да бір қиындыққа шалдыққан адамдарға қолданады?
қиындыққа шалдық. Иә, қиындық, кризис бір қарбаластың ішінде сондай кісілерге ал давай бірге армандайық, армандар картасын құрайық, қара болашақта бәрі жақсы болуы мүмкін деген сияқты бір көңіл күй көтеру, мотивация беру тұрғысынан жасайды. Сосын сұрап атқан ғой анда, не итермелесін? Мен ештеңе итермелеген жоқ мен, мен өзім жасадым, өзім қаладым. Жаңаға көп адамдар болады, арманда карта. Сол кезде мода болды, шын, 2 жыл бұрын осы мода болды. Мода болды. Мода болды. Көбісі сатып жатырды, мен сатып алып жасап көрейінші. Шынымды айтсам, мен сенің қанша сатып алдың армандар картасын? 3000 теңгеге сатып алдым, өз суреттеріммен бірге, иә. 3000 теңгеге сатып алдым, үлкен қағазы бар қасында, өз топ нелерге бөлініп қойған. Мен сосын сатып алдым да, жасап көрейінші. Жасап көрейінші просто дедім. Сонда қалай бұл армандар карта? Біреудің арманы біреуге сатылады ма? Жоқ, бұл қараңыз, әртүрлі суреттер тұрады. Суреттер тұрады. Ержан мырза. Бір. Мен сізге сыйлайын бір күні. Сізге де бар ғой. Мен сізге сыйлайын. Мен иә, осыдан бір 3-4 жыл бұрын армандар картасын сатумен айналысатынмын. Ал қазір айналыспаймын. 300-400-ге жуық сурет бар. Ер азаматтарға арналған, әйел адамдарға арналған. Сізге өзіңізге ұнайтын суреттерді қиып, таңдап жабыстырасыз. Яғни мүмкін сіз 10-20 килограмм арықтап әдемі пресстен көріңіз келетін шығар. Сіз әдемі мүсінді денені алып жабыстырасыз. Сол басқа бір жігіттің денесін өзіне арман қыламын осында. Мықты әдемі бір анда, денсаулығыңыз. Егер мүмкін сіз келесі жылы бір үркер премиясынан ең мықты тележүргізуші деген атқа ие болғыңыз келетін шығар. Әдемі номинацияның суреті, Оскар, білмеймін, сондай бірдеңе. Ол да бір мақсат қой, бірақ адам не істейді, ол суретті жапсырып қойған кезде, бұл мотивация беретін сізге құрал. Құрал, просто құрал, да? Енді қараңыздар, мен өзі күнделігімді көрсетіп кетейін, енді бізде ай, жыл сайын мен өзіме мақсат қоямын, да, осылай. Мен осында, осы жылы мен осындай орталықты ашам. Осы жылы мысалы 150 баланы біз дамытумен айналыссақ, келесі жылы біз 200 баланы дамытумен айналысқым келеді. Уже Қазақстанның ішіндегі, Қазақстан енді тек қана Жаңаөзен қаласының балаларын дамытып қана қоймай, неге мен басқа қалалардың балаларын дамытпасқа деген сияқты, мен уже франшиза сатқым келеді деген сияқты да. Әртүрлі сонда енді бұның барлығы үлкен арман, үлкен арман ғой бұның. Мысалы мен арманым, мысалы бүкіл Қазақстанның бал қазіргі кезде проблема көп қой, балалардың сөйлеуінде көп, психологиясында өте проблема көп. Сол себептен де мен неге басқа балаларға көмектеспеске? Енді менің 2023-ке үлкен мақсатым, үлкен арманым бұл балаларды дамыту. Басқа қалалардың да балаларын дамыту. Менің көмегіме мұқтаж болып тұрған ата-аналар бар шығар. Түсінікті. Менің мұқтаж. Енді қараңыздар. Өте жақсы. Жансая ханым, қазір жарнамадан кейін Құдай қаласа біз тағы да ары қарай осы тақырыпты жалғастырамыз. Ендеше құрметті көрермен, бізде әзірше жарнама. Жарнамадан кейін эфирімізге қайтадан ораламыз. Арна қосылып болсын, бізбен бірге болыңыздар. Ал қымбатты көрермендер, эфирде айналайын бағдарламасы ертегілер әлемі балалармен көңілді екенін білесіздер ғой. Ендеше біздің арнайы қонақтарымыз келді. Астанадағы СОС балалар ауылының қонақтары келіп отыр. Анатолий Олейник, сіз Анатолийсіз, дұрыс па? Сонымен қатар Елеусізова Гүлназ, қош келіпсіз. Және олардың аналары Гүлбаршын ханым бізбен бірге эфирде. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Қайырлы күн болсын, қош келдіңіздер. Ал, Анатолий, нешедесіз? Мен 14-темін. 14-тесіз, не? 14-тесің. Ал, сенің жасың нешеде? Мен жасым 12-де. 12-де, тамаша. Ал, армандарыңыз бар ма? Қысқаша өзіңіз туралы армандарыңыз туралы айттыңыздар бізге. Қан, нен армандайсыздар? Әлде армандамайсыздар ма мүлдем? Армандаймын. Нен армандайсыздар? Мен өскенде дәрігер болып, адамдарды емдеп, оларға көмек беруді армандаймын. Тамаша, қандай дәрігер болғың келеді? Мен хирург, стоматолог. Хирург болып келеді. Ой, тамаша, керемет. Тамаша, яғни қазіргі таңда биология пәнін жақсы оқып жүрсің. Бес қой биология сабағың? Жоқ, төрт. Іштен кетпейсің. Анатолий, сенде қалай? Мен де дәрігер болудың армандаймын, мен тіс дәрігер болғым келеді. Тіс дәрігер болғым келеді. Стоматолог болғым келеді, иә? Тіс дәрігер бәріміз керек қазір. Анатолий қазақшаны жақсы сөйлейді екен, иә? Қайдан үйрендің? Мен балабақшадан үйрендім. Балабақшадан қазақша сөйлейсің? Иә, балабақшадан. Қазақ балабақшасына бардың ба? Иә. Тамаша, содан бері қазір қазақ мектебіндесің? Иә, мен бірінші сыныптан бастап 7-ші сыныпқа дейін. Тамаша. Қай пәнді жақсы көресің?
Биология. Тамаша. Неше биологиядан? Қатырақ сүреді, қатырақ сүреді. Биологиядан қазір төрт. Төрт? Биологиядан қазір төрт. Яғни есейген кезде футболдың чемпион емес, боксер емес берсе, біздің елімізде мықты тіс дәрігері боласың. Иә, солай ғой? Иә? Иә. Ал жалпы қай сүйікті ұстаздарыңыз, мұғалімдеріңіз бар ма? Қай мұғалім жақсы көресіздер? Барлықтарын. Барлықтарын жақсы көресіз. Өте жақсы дұрыс жауап. Барлық мұғалімдер жауап берді. Дипломатиялық тұрғыда, иә. Стратегиялық жауаптар. Иә. Ал анасы Гүлбарыс ханым, балалармен көп сырласасыз ба? Жалпы армандарын айта ма сізге? Әр бала өзінің арманын айтып жүреді. Иә, біз енді көбінесе асханада жүргенде өзіміз бөлек айтқысы келсе, бөлек өздері келіп маған айтатын сөздерін, әңгімелерін айтады. Армандарын айтып отырады. Бөлсеміз солай, ақылдасады, сөйлесеміз енді. Балалар енді көбінесе біз орысша да, қазақша да екі тілде еркін сөйлесеміз. Жақсы. Ендеше біздің редакторларымыз кеше ғана ауылға барып, осы Анатолий мен балалардың ауылына барып, арнайы бір сюжет дайындаған екен. Иә. Бірінші көріп алайық соны, сосын әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Бұл бас қаладағы сос балалар ауылы, ерекше ауыл. Ал ерекше ауылда ерекше балалар мен ерекше аналар тұрады. Мұндағы тыныс тіршілік, әр шаңырақтағы ананың жылуы балаларға шабыт сыйлайтындай көрінеді. Содан болар, балалар өз қалауы мен тілегін мереке қарсаңында хатқа жазып, шырша түбіне жасырып та қояды екен. Хат жазу, қалам ұстаған қолдар, ақ қағазға түскен көксия, осы бір көріністе болашаққа деген сенім, алдағы жарқын күнге деген ұмтылыс тұнып тұрғандай көрінеді. Арманы асқақ Анатолий мен Гүлназдың хатқа жазған қалауы тек өздеріне ғана аян. Тамаша. Я, міне, балалар өздерінің тілегін, қалауын шыршаның астына жазып қойыпты. Я. Аяз атаға жаздыңыздар ма? Я, қандай тілек жазғандарыңызды білсек бола ма? Біле аламыз ба, әлде болмай ма? Болады. Тамаша, ендеше оқиық. Қолыңызда хат па? Я, хат. Или армандар картасы ма? Я. Аяз атаға хат. Сәлеметсіз бе, құрметті Аяз ата. Сізді келе жатқан 2023 жылмен құттықтаймын. Және де сізден қуана-қуана сыйлық күтемін. Менің аты жөнім Елусізова Гүлназ. Жаңа жылға сізден телефон сұрағым келеді. Тамаша. Тамаша. Ұялы телефон. Иә. Тамаша. Ендеше, жоқ, Анатолий, сенде қандай хат? Менің атым Оленик Анатолий. Мен тілейтінім елде тыныштық болсын, соғыс болмасын. Осы 2023 жыл бізге байлық, береке әкелсін. Барлықтары аман болсын. Мен жаңа жылға жаңа ұялы телефон қалаймын. Ой, тамаша. Жаңа ұялы телефон қалаймын дейді. Енді үлкен жігіт пен қыз жастарыңы 11-12-де, 14-те, 13-те. Сондықтан ұялы телефон ұстайтын жасқа келді ау деп ойлаймын. Біздің кезімізде бұны армандар болған. Иә, ондай армандар болмады. Біздің кезімізде қалаға барып, балмыздақ жеудің өзі арман болатын, иә. Ал ендеше жансая міне әпкелерің отыр, барлық арман орындалады дейді. Арманды дұрыс армандау керек, техникаларды жасау керек дейді. Ендеше жансая ханым, мен армандар картасын жасағыларың келе ме? Иә. Иә. Көмектесесіз бе? Жансая, ендеше тамаша. Бізде арнайы біздің реквизиттеріміз дайын тұр. Сол жаққа өтіп. Иә. Жүріңіз. Иә, жүріңіз. Жүре ғой. Мына жаққа барасыздар. Столдың басына өтіңіздер, столдың басына. Мына жаққа келіңіз. Былай келіңіз, келе қойыңыз. Келесіздер. Ар жаққа келіңіздер. Тамаша. Ал, бисмилла. Гүлбаршын ханым, қалайсыздар? Жалпы балалардың армандары, қиялдары бір қалыпты болады ма, немесе өзгеріп тұрады ма? Бір қалыпты болмайды. Енді бала
Кішкентай кездерінде мысалы біреу ғарышкер болғым келеді, біреу айтады мен мықты футболист болғым келеді дейді. Сосын есейе келгесін пәндерге байланысты ма, мұғалімдеріне байланысты ма, біреу айтады мен мұғалім болам, английский сабағымнан берем ағылшын деп, біреу айтады мен дәрігер болам деп. Солай нетіп өзгертеді енді, өзгереді. Бала өскесін армандары да өседі қойдым. Армандарды өсет. Иә. Yeah. Өте жақсы. Жалпы Анатолий мен Гүлназда былай ерекше қандай қасиеттер бар, қабілеттер бар, ерекшеліктер бар? Ол туралы не айта аласыз? Енді өткені менің ойымша, yeah. адам баласы өзінің қабілетіне қарай, мүмкіндіктеріне қарай армандау керек. Yeah. Сол тұрғыдан осы балалардың қандай қабілеттері бар, мүмкіндіктері бар? Yeah. Баладар енді екеуі де сондай ұйымшыл. Ұйымшылдық бар. Иә, ұйымшыл, иә. Жеке-жеке айтсаңыздар болады, екеуіне ортақ нәрселер айтсаңыздар болады. Жоқ, енді ортағын айтайын, иә. Бірақ Анатолий мысалы өте жақсы көреді, сурет салғанды. Сурет салғанды жақсы көреді. Жақсы көреді, сурет салғанды жақсы көреді. Өте маңызды. Неге? Сосын көбінесе қазақша өлеңдерді тыңдап жүреді. Өлең тыңдайды. Да, өлеңдерді тыңдайды. Шығармашылыққа жақын екен Анатолий жалпы. Аха. Содан кейін это қазір ол тайский боксқа барып жүр. Мен біраз шұғылданам деп өзі таңдап алды. Айттық, жарайды бара ғой дедік. Оған жағдайын жасап, сол барып жүр қазір. Енді өте былай жауапкершілігі мол. Жауапкершілігі. Мысалы, бізде кіші қарындасы бар. Осы Анатолий мектепке апарып тұрады. Уақыты болғанда, иә, уақыты болғанда апарып келеді. Мысалы, мен үлгере алмай жатсам, жартылай сабағын мен қарасам, жартылай Анатолий қарайды. Ол менің оң қолым сияқты көмекшім менім, иә, көмекшім деп айтуға болады. Гүлназдың қысқаша қандай қабілеттері бар? Гүлназда енді, ода енді қыз болғасын асханаға жақын тұрып, келіп болысып, мен істей кетеді, иә, жұмыстарын істей кетеді, болысып. Баладары кіші інілеріне қарасады, үй жинастырып, сондай жағына ширақ, жақсы, салмақты. Салмақты қыз, иә. Тамаша. Гүлбарыс ханым, ондай болса, бізде қазір қысқаша ғана жарнама. Жарнамадан кейін сізбен бірге әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Ал құрметті көрермендер, арна қосулы болсын. Қысқа уақыттан кейін Анатолий мен Гүлназдың армандар картасын қараймыз және армандарды қалай дұрыс қою керектігін сөйлесетін боламыз. Бізбен бірге болыңыз. Иә, құрметті көрермен, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Эфирде айналайын бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз армандар орындалады. Иә, армандарға сенетін жандар бар, сенбейтін жандар бар біздің Ержан мырза секілді. Бірақ менің ойымша армандаған адам үнемі жас жүретін секілді. Армандасаң бір бала секілді. Жасын 40-қа келсе де, 50-ге келсін, тіпті 60-қа келсін, сіздің арманыңыз таусылмаса, бір сіз қартаймайтын секілдісіз. Бір сондай бір сезімде жүретін сияқтысыз. Ендеше, біздер бүгін шағын ғана армандар картасын жасап жатырмыз. Анатолий, Гүлназ Жансая әпкесімен жасап жатыр. Менмен бірге Анатолий. Анатолий қысқаша ғана айтып өтсін, иә, өзінің арманын. Анатолий, біз қысқаша ғана жасадық. Бұл жерде көбінесе қыздарға ғана арналған екен суреттер. Ал Анатолий, өзіңіз айтасыз ба? Өзің айтасың ба? Мына жерге ортаға мен бақыттымын деп жазды. Аллаға шүкір, иә. Мынау Анатолий қандай? Өскенде осындай үлкен үй және күшті машина. Машина болғанын қалайсың, иә? Жақсы. Келесі мынау. Және бизнес. Үлкен бизнес ашқысы келеді. Бұйыртса, осы стоматологиялық кәсіпті, дүниені кәсіпке айналдырғысы келеді екен. Анатолий, және мынадай? Бақытты отбасы. Бақытты отбасы болу, бұйыртса. Арманы орындалсын, иә, керемет. Және мынау сурет? Өзім қалаған жерге ұшып бару. Қалаған елге бару, өзі таңдаған картаны айналдырып, глобусты бір нүктені басқан кезде сол жерге бару ешқандай проблема тудырмайтындай болу керек, иә, Анатолий, солай ғой. Ал мынау? Өте танымалды болғым келеді. Танымал, мықты бір
tolğa bolğısı keledi eken. Mine köp degen aldında körermendir tur. Alla qalasa Anatoli barlıq armandarın orındalsın dep tilek aytqımız keledi. Buyurtsa bul kartinanı toltıru kerek. Jäne armandar kartasının ortasına özinin sureti qajet. Ortasında mına jerde joğarğısında biznes, mına jaq bölügünde otbası, mına şetinde baylıq zonalarga bölətin bolsaq, mına şetinde sayahat, аяғында карьера адамның және білімге байланысты суреттер тұру керек. Міне тамаша, бұны толықтыру керек болады ендеше, ары қарай барлық армандарың орындалсын деп тілек айтқым келеді. Иә, мхм. Ал Гүлназ? Гүлназ армандапты. Ал бұл мынау ноутбук. Қыздардың армандары мұқтыра екен. Және де осындай үлкен гардероб болсын деп армандаймын. Және де отбасыммен бірге Және де отбасымен бірге осындай саяхатқа шығып, уақытты көңілді өткізем деп, өткізсем деп армандаймын. Тамаша. Және де мен боянуды үйренгім келеді. Мынау мен өзімнің арманымды мақсатқа ауыстырып, осындай мықты хирург болғым келеді. Құдай қаласа, жаным сол. Сосын мен шетелде оқуды армандаймын. Және де сол оқуды бітіріп, және де мен ағылшынша тілді үйренгім келеді. Ағылшын тілді үйренгім келеді. Иә. Сосын мынау Турцияға барғым келеді және Японияға. Тамаша, тамаша, тамаша. Жаным сол барлық армандарың орындалсын. Шын тілекшімін. Жансая әпкең де 80% арманы орындалды. Менің де шүкір 80-90% арманым орындалды. Бала Нұрбегүлдің арманы қазір өмірде шынайы болуда. Сондықтан осы армандарыңыз орындалсын шын мәнісінде. Ендеше, я, құрметті көрермен, менің сиқыршы таяқшамды алайын. Ал мына сиқыршы таяқшаммен келіңіздер Анатолий, мына жаққа Гүлназ, Жансая ханым отырыңыздар. Я. Әсіресе бүгін бізде ертегі шығарылым ғой, ертегі әлеміндегі шығарылым болып жатыр. Аха. Ендеше барлығымыз санайық Анатолий мен Гүлназия. Сенесіздер ғой армандарға? Yeah. Армандардың орындалатына сенесіздер ғой? Yeah. Ол үшін бірақ не істеу керек? Талпыну керек. Әрине, талпыну керек, әрекет ету керек. Ендеше санайық 3-ке дейін. 1 2 деп мына жерге сөйлеп. Шыршаның астына барып көрсін, шыршаның басына барып көрсін. Ендеше қандай бар екенін. Шыршаның бара қойыңыз. Бара қойыңыз, бара қойыңыз, бара қойыңыз, бара қойыңыз. Ендеше шыршаның астына мынадай бір тамаша сіздерге сыйлық келді. Көрермендерге көрсетсеңіздер болады. Ал ашып көрсеңіздер болады. Анатолий, иә? Көреміз бе? Иә, көреміз. Иә, келіңіздер, отырыңыздар, иә. Сюрприз болып қалсын мүмкін. Сюрприз болып қалсын ба? Сюрприз болып қалсын. Біздің көрермендерге де көрсетейік, оларға да қызықты деп ойлаймын. Ендеше, сыйлықты ашқан кезде былай жыртып-жыртып-жыртып тез-тез-тез ашу керек қой. Ол өзі сонысымен қызық. Иә. Yeah. Иә. Yeah. Кірісіп кәдімгідей. Иә. Yeah. Қаншалықты қатты ашпаса, соншалықты қатты қалайды демек. Иә. Жай сонсы қалауды өзгін. Не деп ойлайсыздар? Не бар бұл жерде бізде? Так, Гүлназда ұялы телефон екен, ұялы телефон екен. Тамаша. Дәл хаттағыдай. Тамаша. Хаттағыдай. Жаңа ұялы телефон деді. Иә. Жақсы ұялы телефон болсын деді. Осындай ұялы телефонға өміріңіздің ең бақытты, ең керемет сәттерін әрдайым фото видеоға түсіріп жатыңыздар. Ендеше сіздердің тілектеріңізді жаздыңыздар. Айналайын хабары сіздердің тілектеріңізді, шағын ғана армандарыңызды орындады. Десек болады. Ұнады ма сыйлықтарымыз? Иә, өте ұнады. Тамаша. Қандай сезімдесіздер? Рахмет сіздерге. Мен күттіңіздер ме? Иә, күттім. Дұрыс қой, енді армандаған нәрсені күту керек қой. Иә. Арман нәрсе күту керек. Сыйлық сыйлаңыздаршы күткен. Анатолий, сенші. Иә, мен. Не сезініп жатсың, не ойлап жатсың? Күттің ба бұндай сыйлықты? Иә, күттім. Сыйлық сыйлайды деп күттің бе? Әлде күткен жоқсың ба? Күттім. Күттім. Не сезінесің? Не сезініп жатсың? Ау. Не сезініп жатсың? Қуанып жатырмын. Қуанып жатсың. Тамаша. Тамаша. Ендеше. Өте жақсы, өте жақсы, керемет.
Ал биздин келеси конактарыбыз да келип үлгерген экен. Эндеше оларды шакырмай туруп, сол бир берекелүү отбасы туралы тилшерибиз дайындаган сюжетти көрүп алайык. Ерлі зайыпты Нұрболат пен Айгүлдің шаңырағы берекелі құтты шаңырақ. Үлгілі ұл мен қыз тәрбиелеп отырған отбасы ата-ананы да қадірлей білет. Ал әулеттің анасы, аузы дуалы Нұржамал апаның қайда жүрсе де аузынан тастамайтын тілегі отбасының амандығы, балаларының бақыты. Отбасына амандық тілеймін, ауызбіршілік тілеймін, балаларының бақыты болғанын қалаймын. Бәрін үйлі жайлы қылдық деп отырмыз, Алла қаласа, әркім өз отбасыларымен, ата-аналарымен бақытты өмір сүрсе деймін. Балаларын үлкен қызметтерге қойса, өздері жақсы жұмыс орындарында орналасса деп армандаймыз. Нұржамал апа армансыз адам, ормансыз бұлбұл деген қағидамен өмір сүріп келеді. Немерелеріне үнемі армандаудан шаршамаңдар деп айтып отыратын ананың өз арманы да асқақ. Ана бақыты деген Алла қаласа бір үлкен армандар көп қойды, оның бір әйтеуір неккемеден көрсек пе деген арманымыз бар. Көреміз, Алла бұйыртса, білмейміз енді. Алла біледі оны. Жақсы жақтарды ойлайын тек қана, балаларымның амандығын тілеймін тек. Бүгінде бұл асқақ арман айқын мақсатқа айналып отыр. Ата-ананың көңілін табуды мұрат еткен ұлы Нұрболат пен келіні Айгүл де алдындағы үлкендердің жолын қуып, тынбай еңбек етіп келеді. Әр перзенттің арманы ата-анасын ризашылығын алу. Біз де сол мақсатпен жұбайым екеуміз ақылдасып, күн түн демей жұмыс қылып, кешеміздің арманын орындасақ деген затымыз бар. Бізде армандар картасын қолданамыз, барлық армандарымыз орындалды, ойдағыдай шүкір. Міне, үлкенді құрметтеу арқылы өздері де құрметті болып отырған Нұрболат пен Айгүлдің отбасы осынысымен көпке үлгі. Ең дайым көп берсін, жақсылыққа жеткерсін, жарылқасын, жандығысын, қатарының алдығысын. Алладан рахым, пайғамбардан шапағат боп, бізге не жақсылық жасады да Алладан еселеп алдарына келсін. Балаларым амандығын беріп, дендеріне саулық берсін. Көргеніміз той болсын, жегеніміз қой болсын. Иә, құрметті көрермен, мінекей сюжетті көріп алдық. Студиямызға ерлі зайыпты Нұрболат пен Айгүлдің аналары Нұржамал және Алтынай апаларымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Өте қуаныштымыз. Қайырлы күн болсын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, ойдағыдай. Иә, құрметті көрермендер, жаңа ғана айта өтейік, біздің студиямызға Анатолий мен Гүлназ есімді балалар келген болатын. Олардың да армандары, кішкене ғана болса да тілектері, Аяз атаға жазған тілектері орындадық. Олар қуанып, мәз болып, әрі қарай сабақтарына кетті. Енді кезекті біздің апаларымызға берейік. Иә. Ал ересек адамдардың арманы қандай болады екен? Айтыңыздаршы, Нұржамал апай. Аллаға шүкір, ересек армандарда арман көп қой. Алланың берген бес перзенті бар. Бір қолдың саласындай, бір ананың баласындай деп, сол балдарды жетілдіріп, аяқтандырып, бәрін үйлі жайлыған жайымыз бар. Нұрболат пен Айгүл екінші балам. Бұларда да төрт перзент бар. Солардың қызықшылығын, жақсылығын көрсекте, осылар той-тойлап келіп қалған жайымыз бар Астанаға. Иә. Тамаша. Сіздің неше балаңыз бар? Мен бес перзентім бар. Бес перзентіңіз бар? Тамаша. Үш перзентім бар. Арманыңыз қандай? Екі қызым бар, бір балам бар. Арманыңыз қандай, армандарыңыз? Арман көп қойын, айта көп. Айта берсем көп. Айта берсем көп. Біреуін айтайық соның. Көп? Негізгі бір екеуін бастапқы, ең бірінші ойға келетін бірнешеуін айтып бөлісіп берсеңіз. Алладан амандық тілейміз біріншіден. Денсаулық тілейміз. Балалардың амандығын, ынтымағын тілейміз. Тек осылардың жақсылығын, қызығын, қызығын көрсек деп армандаймыз ғой біз тек. Ата-ананың арманы, бастарманы. Ата-ананың арманы баланың қызығын көру. Білесіз бе, ереке, сіздер бір-бірлеріңізді сүйреп, жаңа ғана студияға бір қолтықтап, бір-бірлеріңізді сүйреп келе жатқан кезде, мен сіздер секілді болсам екен. Екі құдағи бір-бірін сүйрелеп, қол ұстасып, студияға келе жатқан кезде, мен сіздер секілді болсам екен деп армандап отырмын. Иә, шын мәнісінде сіздердің жолдарыңызды бізге берсін. Ереке қандай әдемі көрінеді, қараңыздаршы. Балаларды өсіріп, жетілдіріп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, бес бала тәрбиелеп, үш бала тәрбиелеп, қазір екі құдағи құрбы секілді бір-бірін қолтықтап әдемі ғой біздің студиямызға келіп жетті. Қазір армандарын айтып өтеді. Бізде кезекті жарнамаға берейік. Жарнамадан кейін апаларымызбен әңгімемізді жалғастырамыз. Арна қосылып болсын.
Al kadırlı ağayın efirde aynalayın bağdarlaması biz armandar orındaladı takırımına әңгіме өмітіп отырмыз. Кейбілер оған сенет, кейбілер оған сенбейді. Дегенмен дәл қазір апаларымыздың ерлі зайып студиямызға ерлі зайыпты Нұрболат пен Айгүлді шақырайын. Келіңіздер, Нұрболат Айгүл, қош келдіңіздер. Я. Үлгілі перзенттер, апаларымыздың балалары, өздері келіп қалыпты. Құрғол кемеген сияқты. Қош келдіңіз. Алейкумассалам, саламатсыз ба? Келіңіз, жоғаршыңыз. Гүлдеріңіз бар еді оны. Айгүл ханым, сіз мына жаққа келсеңіз болады. Көңілгейлеріңіз қалай? Жақсы, жақсы, қайырлы. Иә, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің дейді. Сіздер өздеріңіздің балаларыңыз бар ғой? Иә. Иә, шын мәнісінде солай ма екен? Иә, ата-анамыздың қадірін білеміз. Ну, сіздің маманыңыз, иә, сіздің маманыңыз. Жоқ, міне, ортақ аналар деп атайықшы. Ортақ аналар деп атайықшы. Жақсы. Неше жыл болды үйленгендеріңізге? 10 жыл болады. 10 жыл? Ой, тамаша. Қаңтар айының 5-іне, осы келер жылы 10 жыл болады. 10 жылға келді. Сіздердің неше балаларыңыз? 4 баламыз бар. Сіздердің армандарыңыз қандай? Балалардың естідік, үлкен кісілердің естідік, орта буынның арманы қандай екен? Қысқаша айтыңызшы, арманыңыз қандай? Ата-анамыздың разылығын алу. Ата-ананың разылығын алу, сіздің арманыңыз. Бірінші арманыңыз. Иә. Сосын? Сосын енді балаларымызды жетілдіріп, солардың рахаты көріп. Сіздер де армандар картасын жасайды екенсіздер, Нұрболат Айгүл. Сіздер жасайсыздар ма? Иә. Сіздер де жасайсыздар ма? Ержан мырза, сіз яғни сәннен, модадан қалыпсыз. Қазақтың арқасы деп ойлаймын, осының бәрінің шешіліп отқан мәселелер, көп нәрселер. Не жаздыңыз армандар картасына бүгін орындалып жатқан? Иә, не орындалды, не орындалмады? Құпия болып қалсын. А, құпия. Бірақ армандалған бәрі орындалып жатыр, Құдайға шүкір. Баспана, көлік. Баспана. Екі баспаналы болып жатыр, әскери қызметші боламыз деп. Болда болдық. Үйлі болып жатыр, әкешемізге аман есен Алла берсе, қазір айтамыз. Ой, тамаша. Тосын сый, керемет. Тосын сый. Керемет. Ендеше көп күттірмейік. Я. Тосын сыйды сыйласақ бола ма екен? Берген екен, дайындаған екен. Алла қойыңыздар, ата-аналарыңызға тапсыра қойыңыздар. Айгүл, Нұрболат. Келі отырып алыңыздар. Тамаша. Ал, я, мына жерге тұрып апарып бере қойыңыздар. Не сыйлап жатсыздар, оқып жіберіңіздер. Ал. Кіші қажылыққа, умраға. Жолдама. Кіші қажылыққа жолдама. Тамаша. Айналайын студиясында бүгін тілер армандар орындалып жатыр екен жалпы. Ой, жаным. Тамаша, тамаша, тамаша. Тамаша. Толқып отыр ғой апаларымыз. Апаларымыз толқып отыр. Эмоцияға беріліп отыр. Балдарының арман орындай алатын жаста келгенін көру ата-ана үшін ең үлкен бақыт болса керек. Иә. Тамаша. Тамаша, тамаша. Иә. Толқып отыр апа. Шыға жылыққа баруды армандадыңыздар ма? Иә. Қасиетті жерлерге аман есен барып келдіңіз. Иә. Намаз бастағалы балдарым айтты. Мама, сіздерді апарамын қажылыққа деп. Иә. Сол мен мұны табанасың да бүгін орындалып отыр. Алла мың мәрте ризамын. Балаларымызға не жақсылық, сізге балаларының алдына соны Алла қайтарсын, он еселеп қайтарсын. Тек жақсы күндерде жолығайық, тек жақсы жерлерде барайық. Күттіңіз бе? Күттіңіз бе? Білген жоқпыз. Бірақ армандап іштей армандап жүргенбіз. Жаным, сол Айгүл ханым. Қашан алып қойдыңыздар? Біз тосын сыйғып осы жылдың соңында апарамыз дедік. Ата-анамызды барғысы келетінін білеміз. Кімде болсын, Алланың үйіне қонақ болып барғысы келеді. Жұмақтың ананың табанының астындағы жұмақ. Баршамыз осы анамыздың разылығын, ата-анамыздың разылығын алайық деп әрқашан жанда. Сол үшін еңбек етеміз. Әрі өзімізден кейінгі інілерімізге, бауырларымызға, балаларымызға үлгі болайық деп. Аллаға шүкір, жалпы барлық арманымыз ойдағыдай орындалып жатыр. Осы күнге, осы дәрежеге жеткенімізде бірінші Алла, екінші ата-аналарымыздың дұғасының арқасында біз әрқашанда намазына баталарды қосып отыратынын білеміз. Осы бүгін осы армандарымыз орындалып отыр. Сіздер де толқып тұрсыздар ма? Иә, осыны армандап жүргенім қайдан білдіңіздер? Шай басында айтып алдым ба, дастархан басында айтып алдым ба, қалай білдіңіз? Алдында әкем айтатын, 63-ке келсем умраға барамын, намаз оқимын деп. Сол армандарын орындайын деп әкеме де анама да енеме де және Айгүлге төрт адам болып бірден алдым. Тамаша.
Төртеу бірге барып келсін деп. Өте, өте. Әдемі, күшті, күшті, күшті. Алла разы болсын. Ама сен барып келуге тілектесіз енді? Қашан барасыздар бұйыртса? Бұйыртса 31-не. 30 күні түнде шығады. Осы айдың? Бірнеше күннен кейін. Ойбу! Дайындық жасау керек қой. Аяқ астынан оны тоссын тосы. Құжаттарын бәрін уже бүгін тапсырып жатырмын. Қазір папаға айттым, жібер деп бәрін өзіміз құжаттарын шешіп. Ертерек алмашылық болса, сол күнге дейін дайындаймыз. Жылдың басында сол жақта. Сондай тамаша сыйлық, яғни айналайын бағдарламасында бүгін тосын сыйларға толы. Армандар орындалуда. Армандарға сену керек, әрекет ету керек, жұмыс жасау керек, талпыну керек. Және балаша қуана да білу керек. Разысыздар ғой? Разымыз. Қуаныштысыздар ғой? Қуанышты. Рахмет сіздерге, көп-көп рахмет. Ержан мырза, иә. Құрметті көрермендер, жалпы біз арман мен мақсатты дұрыс ажырата алуымыз керек. Осыған байланысты арман деген не, мақсат деген не? Құрметті қонақтар, сіздерге де шағын бір мастер-класс болайын деп тұр Нұрболат Айгүл. Мақсат. Психолог Ержан мырзадан. Так. Қонақтарға түсінікті көрінсін деп тақтаны бер жаққа апара салайын. Так, міне, көрініп тұр ғой. Өте жақсы, келді. Арман қияли болады. Мақсат нақты болады. Егер сіз мен танымал кісі болайын деген кезде, бұл арман болады. Бірақ мен танымал жүргізуші болғым келеді десеңіз, бұл мақсат болады. Өйткені нақты не бағытта танымал екеніңіз белгілі болады мысалы. Мен бай бақуатты болам десеңіз, бұл арман болады. Бірақ менің 5 пәтерім, 3 көлігім, 4 балашағым болсын десеңіз, бұл мақсат болады. Соның біреуі қияли, біреуі нақты. Арман бұл балаларға тән нәрсе. Мысалы, бағана біз Гүлбаршын ханыммен де сөйлестік. Балдардың өздері 8-9 жасқа дейін ғана армандарға сенеді. Ары қарай әрекетке сенеді. Ал мақсат ересек адамдарға тән болады. Яғни бір нәрсені қалап тұрған кезде оны қиялданып, армандамай, немесе бір нәрсеге сурет жабыстырып отырмай, оны өз алдына нақты мақсат қояды, сол мақсатқа сай әрекет ететін болады. Сол үшін қиял, нақтылық, балалар және ересек адамдардың арасындағы айырмашылық болады. Екіншісі, армандап келе жатқан кезде, армандар орындалмаған кезде оны қабылдай алу. Қабылдай алу маңызды. Сіздің жазуыңыз. Өйткені армандап жатқан нәрсе, біз бір нәрсеге қатты бағытталып қалсақ, арман орындай алмай қалған кезде адам үлкен сәтсіздікке ұшырайды. Сол үшін ол жалпылама болады, ашық болады. Ал мақсат орындалмаған кезде біз не істейміз? Одан тәжірибе аламыз, немесе дәріс алу болады. Яғни мен 4 көлік алам дедім, 5 үй алам дедім, 3-ау алып қалдым, 4-ау алып қалдым. Неге 5-ке жете алмай қалдым? Содан керекті дәрісімізді шығарамыз да, сол арқылы ары қарай соған қарай талпына береміз. Яғни бұл жерде көп адамдар армандарды қатты армандаған кезде, сонымен қатар арман өзінің қабілетке қарамайды. Қабілет маңызды емес болады. Мақсатта қабілет маңызды болады. Яғни адамның қабілетіне байланысты. Иә. Мысалға, кішкентай кезінде біз бәріміз ғарышкер боламыз дедік, актер боламыз, не көрсек соны қиялдай береміз. Бұл бір арман болатын. Бірақ өсе келе өзіміздің қабілетімізге қараймыз. Мен мысалға қолымнан айтишник болу келеді ма? Келмейді. Физик болу келеді ма? Келмейді. Бірақ тілге қабілетім бар, немесе жұрттың алдында сөйлеу қабілетім бар. Сол салаға қарай мен не істеймін? Өзіме мақсат қойып шабыттана беремін. Осындай негізгі айырмашылықтар арқылы біз арман мен мақсатты бір-біріне ажырататын болсақ, онда армандардан ешқандай бір сәтсіздікке ұшырамаймыз, бірақ мақсаттарға жиі жетіп бақытты бола береміз. Жақсы, түсінікті. Түсініктіңіздер ма? Сіздер де түсінікті болды ма, Нұрболат мырза? Иә, ендеше көп-көп рахмет студиямызға келіп, көңіл бөлгендеріңізге, алтын уақыттарыңызды бөлгендеріңізге көп-көп рахмет. Тағы да армандарыңыз орындалды. Бұйыртса басқа да армандарыңыздың барлығының орындалуына тілекшіміз. Көп рахмет. Өмірде мақсаттарыңыз көп болсын, сол мақсаттарға жете беріңіз. Көп рахмет. Ал тамаша. Келіңіздер, кішкентай жаным. Қалай бүгін ертегі ұнады ма сіздерге? Жаным. Айша деген маған жүгіріп келе жатыр. Кел Айша. Мына бүлдіршіндер секілді жалпы бала кезімізде көп нәрсені армандаушы едік қой.
Солай емес пе, я? Ал адамдардың көбісі есейе келе армандарын мақсатқа айналдырады. Немесе кейбір адамдарда армандарда екеуі де болмауы мүмкін. Өміріңізді ертегідей ғажайыптарға толтыру өз қолыңызда. Оған бүгін бізге қонаққа келген әр кейіпкеріміз дәлел болды. Ендеше армандаудан шаршамаңыздар, мақсат қоюға ерінбеңіздер. Я, аман болыңыздар, құрметті көрермен, әлемнің жарығын сезінек. Ертең сіздермен тікелей эфирде қайтадан жүздескенше аман сау болыңыздар. Көп рахмет. Сау болыңыздар.